Алтын сөз каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сәулелі сөз сөне ме, орны бөлек батаның. Бізге тәлім өнеге, ақ тілеуі атаның. Мән беріп ден қойғанда, терең ойға батасың. Шілдехана тойларда береді атам батасын. Әр сөзінің ақырын жақсылыққа тірейді. Қадап айтып ақылын, көпке бақыт тілейді. Кім сүймейді атасын, асқар таудай көрінген. Бөбекке айтар батасын жаттап алған едім мен. Жүйрік тілді ақын бол, жақсыларға жақын бол. Достарыңмен тату бол, дұшпаныңа қату бол. Ұсақ болма, ірі бол, өз ортаңның гүлі бол. Ата-анаңның көзінің сөнбейтұғын нұры бол. Кім болсаң да әйтеуір азаматтың бірі бол, туған елдің ұлы бол. Ойға тоқы, парқын сез, ата сөзі алтын сөз. Несіпбек Айтұлы. Несіпбек Айтұлы балалар ақыны. Ол 1950 жылы Тарбағатай аймағында туған. Бөрі тостаған, Күміс күйме және тағы басқа өлеңдер жинағы мен ертегілері бар.